Қайырлы күн, құрметті білім алушылар. Бүгінгі сабақтың тақырыбы қазақтың батыр қыздары. Оқу мақсаты мәтін тақырыбы сөйлеушінің дауыс ырғағы мен сөйлеу мәнері арқылы негізгі ойды анықтау, фразеологизмдерді ажырата білу, мағынасын түсіну. Тілдік бағдар. Құрамдағы сөздер бір-бірімен тұтасып, әбден жымдасып кеткен, олардың мағыналық жігін ешқандай ажыратуға келмейтін тұрақты тіркестерді фразеологизмдер дейміз. Мысалы, мұрнына су жетпейді. Тұрақты сөз тіркесі уақыты болмады деген мағынаны білдіреді. Түйені түгімен жұтты. Тұрақты сөз тіркесі жебір, жемқор, парақор мағынасында жұмсалады. Енді сабағымызды бастамас бұрын мына сұрақтарға жауап беріңіздер. Қазақтың батыр қыздары кімдер? Олар соғыста қандай ерлік көрсетті? Ұлы Отан соғысындағы қазақ батырларының кімдерді білесің? Олардың ерліктерін еліміз қалай құрметтейді? Осы сұрақтарға өз ойыңды жеткізіп айт. Келесі тапсырма. Тыңдалым тапсырмасы мәтінді мұқият тыңдап, мәтіндегі негізгі ойды анықта. Мәтінге назар салайық. Қазақтың батыр қыздары. Үшінші тапсырма. Мәншүк Батыс Қазақстан облысының Орда ауданында дүниеге келді. Ерте жетім қалды, Алматыда тұратын ағайындарының қолында тәрбиеленді. Ұлы Отан соғысы басталғанда ол медицина институтында оқып жүрді. Ол 1942 жылы өзі сұранып майданға кетті. 21-ші атқыштар дивизиясында болды. Алғы шепте айқасқа түскен алғашқы күннен ақ қаруластарын қайсарлығымен, табандылығымен, ержүрек батылдығымен таңғалдырды. Невель қаласын қорғау кезінде Мәншүк ақырғы оғы таусылғанша жауды жер жастандырып, ерлікпен қаза тапты. Оның қасық қаны қалғанша қарсып баққан қас батырлығы мен асқақ өлімі соғыс даласында да, еңбек майданында да әрбір отаншыл азаматтың жүрегінде ерлік жыры болып жаңғырып, жеңіс жалауын тезірек желбіретуге жігерлендіре түскені хақ. Қазақтың қаһарман қызы Кеңес одағының батыры Әлия Молдағұлова Ақтөбе облысының Қобда ауданында дүниеге келді. Бала кезінде жетім қалған Әлия ағайындарының қолында тәрбиеленеді. Ол кішкентай кезінде Ленинградқа барып, соғысқа дейін сонда тұрды. 1942 жылы Әлия өз еркімен майданға аттанып, мергендер мектебін үздік бітірді. Ашық шайқасқа ол 1943 жылы маусымда 2-ші Прибалтика майданының 26-шы атқыштар дивизиясы құрамына түсті. Ефрейтор шенінде өз дивизиясымен барлық ірі шайқастарға қатысып, құралайды көзден атқан нағыз мергендігімен дараланды. Ол алғашқы жауынгерлік тапсырмаларын Ленинград майданында 1943 жылдың шілде айында орындады. Алғы шепке сұранған ол қасында 3 майдандас қыздармен бейтарап зонадан өтіп, 2 еңгезердей немісті тұтқындаған. 2 ай мерзім ішінде 32 фашистің көзін жойған. 1943 жылы Холм қаласы түбінде барлауға қатысып, нәтижесінде 5 тіл ұстаған. Холм түбіндегі асқан ерлігі үшін әскери комиссариат Молдағұлованы даңқ орденіне ұсынған. Жазылым тапсырмасы. 5-ші тапсырма. Мәншүк Маметова мен Әлия Молдағұлова туралы таныстырылым дайында. Құрметті білім алушылар, мына жерде бірнеше тұрақты тіркестер берілген. Жүрегінің түгі бар, құралайды көзге атқан, жүз тайысу, самсаған сары қол, кіндік қаны тамған жер, айды аспанға бір шығарды. Осы тұрақты тіркестердің мағынасын дәптерге жазыңыз. Құрметті білім алушылар,
Бүгінгі сабақта ең құнды мәселе не болды? Бүгін қандай білім мен тәжірибе алдың? Сабақ саған ұнады ма? Неліктен? Осы сұрақтарға өз ойларыңызды тұжырымдап, таразыға салыңыздар. Бүгінгі сабақ осымен аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.